Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бізде бүгін кезекті сәрсенбінің сәтінде жобасы. Қадірлі қонағымыз Қарағанды политехникалық колледжінің бірінші курс студенті Ример Надежда Анатольевна. Надежда, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Надежда, алдымен өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Ример Надежда Анатольевна. Менің жасым 10 болды. Қазақ тілін қашан қалай меңгердіңіз? Менің анам апарды балабақшаға. Қазақ тіліндегі балабақшаға апарды, иә? Екі топ болды, орысша және қазақша. Орыс тобында болмады. Орын болмады ма? Иә. И менің анам айтты, чтобы мен бардым қазақша топқа. Иә, мен айттым жақсы, маған ұнайды. Бұлай мен жаттадым қазақ тіліне. Қазақ тілін жаттық. Сосын мектепке, қазақ мектебіне бардыңыз ба? Иә. Қазақ мектебіне? Иә, маған ұнады. 9 жыл оқыдым. 9 жыл оқыдыңыз? Иә. Қай жақта оқыдыңыз? Туып өскен жеріңіз қай жақ? Мен мына жақта тудым, Қарағандыда. Менің мектеп Сәкен Сейфуллин атындағы. Жалпы білім мектебін осы қаладан бітірдіңіз. Ортаңыз қалай? Қазақ тілді орта ма, достарыңыз, үзеңгілестеріңіз? Жоқ, бәрі менімен араласады орысша. Мен жақсы айта аламын орысша да және қазақша да. Екі тілде толық меңгергенсіз. Жақсы. Ал колледжде орыс тілінде оқисыз, иә? Жоқ, қазақша. Қазақ бөлімінде оқисыз. Осы қазақ тілін үйрену барысында жеткен жетістігіңіз бар ма? Иә, бар, домбыраға. Домбыраға барасыз. О, тіпті керемет. Қанша уақыт болды домбыраға? 3 жыл бар. Не үйрендіңіз? Мен күй тарту. Адай. Тағы да хоббиіңіз бар ма? Иә, мен дзюдоға барамын. 3 жыл. 3 жыл болды, барып жүргеніңізге. Жақсы. Қазақтың ұлттық тағамдарын қолданамыз ба? Сүйікті тағамыңыз қандай? Бауырсақ менің анам пісіреді. Және бешбармақ. Қымыз менің анам сатады. Сатады? Иә. Қазақ ақындарының кітаптарын оқисыз ба? Иә, оқимын. Абай Құнанбаевтың өлеңдерін білесіз бе? Ғылым таппай мақтанба. Тамаша. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, 5 нәрсеге қашық бол, 5 нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірінің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, 5 дұшпанын күлсеңіз, талап, еңбек терең ой қанағат, рақым ойлап қой, 5 асылыс күлсеңіз. Тамаша, керемет. Надежда, бүгін біздің сұхбатымызға келіскеніңізге сізге рахмет. Оқуыңызды аман-есен аяқтап, білікті маман иесі болуыңызға тілектеспіз. Құрметті көрермендер, сәрсенбінің сәтінде жобасы бүгін өз мәресіне жетті. Келесі сәрсенбіде жүздескенше күн жақсы болсын.